Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela havariciler jayında aytti. Havarici degen adaskan top boldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olardı bir hadisinde tozaktın ittiğeri dedi. Yani sonunda adaskan top. Jalpı osa amal meselesinde bizde dinde iki türlü top var. Biri haricitler degen, havarici degen top adaskan. Екіншісі мүрджеттер деген. Арасындағы айырмашылық харижеттер. Амал істемеген адам діннен шығып кетеді дейді. Күнә істеген адам діннен шығады дейді. Ал мүрджеттер иманың болса не істесең де зияны жоқ дейді. Олар İmanı жоқ адам жәннатқа кіре алмағандай, жүрегінде иманы бар адам, ол иман ешқашан тозаққа кірмейді деді. Сонымен жүрегінде иман болса, сен не істесең де тозаққа кірмейсің деді. Яғни білгенін істеп жүре бер деді. А мынау екінші жақ, күнә істесең бол, сен діннен шығып кетесің деді. Екеуі былайша айтқанда, екі тарап бір-біріне қарама-қарсы. Қарама-қайшы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы екі топтың ішінде хавариждер жайында айтып ескертіп кетті. Хавариждер жайында айтып ескертіп кетті. Әлгі намаз оқымаған адамды, зекетін бермеген, ораза тұтпаған, күнә істеген адамды кәпір дейтіндер жайында айтып ескертіп кетті. Сақ болыңдар деп. Олар соны жас болады, қызба болады. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына айтып жатыр. Сендер намаздарыңды, оразаларыңды, Құран оқуларыңды, олардыңкімен салыстырсаңдар, түк көрмей қаласыңдар. Бұны сіз бен бізге айтып жатқан жоқ, аптасына бір Құран оқитын. Күнде Құран оқитын, күнде тахаджуд оқитын Абдулла ибн Умар сияқты сахабаларға айтып жатыр. Абдулла ибн Умар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бір сөзіне бүкіл өмірлік программасын өзгерткен. Білесіздер ғой, мешітте бір күн түс көріп, кейін түсін пайғамбарымызға жорту үшін әпкесін айтады, Хафса анамызға, осындай түс көріпті деп, соны жорып берсінші деп жатыр деген кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям түсін жорудың орнына «Ниъмар раджулу Абдуллах, лау кана яқуму минал лайл» деді. Егер түнде тұрып намаз оқығанда, Абдулла ибн Умар қандай керемет адам болар еді деді. Бір ақ ауыз сөз. Егер түнде тұрып намаз оқығанда қандай керемет адам болар еді. Сол сөз айтылғаннан бастап Абдулла ибн Умар радиаллаху анхума өлгенше түнгі намаз тастаған жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бір сөзі үшін тахаджуд намазын. А біз тахаджуд жайында ондаған 20 хадистерді естіп жатырмыз. Бірақ біздің өмірімізді өзгертіп жатқан шамалы. Енді қараңыз, сондай сахабаларға Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Сендер сол намаздарыңды, оразаларыңды, құлшылықтарыңды хавариждердікімен салыстырсаңдар, түк көрмей қаласыңдар деп. Демек, олар қалай намаз оқиды? Яғни олар бір шахуатына беріліп, нәпсісіне беріліп адасып жүрген адамдар емес. Олардың адасуы қай жерде болып тұр? Адасуы басында болып тұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям олардың адасқан топ екендігін айтты. Адасқан ағым екендігін айтты. Енді неге оны айтты, мынаны айтқан жоқ? Екеуі де адасқан ағым ғой. Адасқандардың түрлері көп жалпы. Өйткені харижиттер, мынау енді бәрін мұсылман ғой деп жүре беретін адам ол жүре береді. Енді адасқан оның пікірде, бірақ ол ешкімге барып зиян келтірмейді. Ішіп жүрген де мұсылман, бағанағы бір нәрсе істеп жүрген де мұсылман, ана да мұсылман, бәрі мұсылман деп жүре береді. Ал мынау кәпір, анау кәпір, мынау кәпір, мынау кәпір деді. Сөйтеді де ол кәпір дегеннен кейін ол кәпірге қатысты мынандай мәміледе болуымыз керек, үйтуіміз керек, бүйтуіміз керек деп былайша айтқанда біреудің қанын төгеді, біреудің малын халал деді, біреудің арын халал деді. Сөйтіп адамдарға зиян келтіреді.
Müslümanların kanı töket, başkalarının kanı bulay tursun. Sol üçün de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem solar jayında eskertip ketti. Karanız, endi olardın kulşuluğunda min jok. Kur'an'da keremet okuydu. Namazı keremet, kulşuluğu keremet. Bırak oların probleması mına jerinde boldı. Basında. Sol üçün de adam tura jolda bolu üçün birinci onun akidası senimi dürüst bolu kerek. Сенімі дұрыс болу керек. Сенім дұрыс болу үшін сол сенімді біз күмәннен сақтай білуіміз керек. Умар радиаллаху анху біреу базарға кірмекші болса, оны шақырып алады екен. Немесе базарда аралап жүріп, базарда тұрған адамға саудаға қатысты сұрақтарды қояды екен. Сен саудада жүрсің. Жақсы. Мындай мәселе болып қалса қалай болады? Біреу келіп саған, мысалы, өзінде жоқ товарды қазір әкеп беремін, тоқтай тұр десе, мысалы. Ол қалай болады? Мынау қалай болады? Мынау қалай болады деп сұрайтын болады. Жауабын білмесе, сен базарға кірме, бірінші барда сол осы сауда-саттыққа қатысты халал-харамды үйрен, одан кейін барып саудаңды жаса, өйткені халал харамды білмей, сауданың үкімін білмей базарға кірген адам қаласа да, қаламаса да процентке түседі деген. Яғни риба жеп қояды, ертең харам жеп қояды деген. Мысалы, сіз дәрігерсіз. Сіздің қызметіңіз адамдарды емдеу. Сізге базардағы сауда-саттықтың үкімін үйрену міндетті емес. Ал бірақ сіз саудаға кірем дейсіз бе? Ол кезде үйрену міндетті болады. Неге? Өйткені ол мәселе сіздің басыңызға түсіп тұр. Сіз ақидаңыз сақтағандай, екінші мәселе тақуалығыңыз сақтауыңыз керек. Халал харамды білуіңіз керек. Сол үшін де, яғни қандай бір мәселеге мұсылмандар тап болған кезде, сол нәрсені үйрену қажет болады. Үйрену қажет болады. Сол себепті біз жан жағымызға қарайық. Бізде не проблема болып жатыр? Қоғамда не проблема? Жастарда не проблема? И сол мәселеге қатысты одан кейін ары қарай ізденіп, неше түрлі жан жақтан келіп жатқан вирустардан өзімізді, өзіміздің ақылымызды, миымызды, балаларымыздың, көршілеріміздің қоғамын сақтап, сөйтіп осы ақидамызды былайша айтқанда аман сақтап қалуымыз керек. Өйткені сіз мың жерден намазыңыз дұрыс болғанымен ақидаңыз дұрыс болмаса, онда сіз адасқансыз. Сол үшін де, яғни адамның бірінші адасуы бұл ақыл тұрғысынан болады.